Қазақстанда баспана салу үшін берілетін тегін 10 соттық жер учаскелерін үлестіру ережелері өзгерді. Енді жеке тұрғын үй құрылысына арналған жерлер су құбыры не электр желісі тартылған аумақтардан ғана ұсынылады. Яғни осы екі инфрақұрылымның бірі болуға міндетті. Ал бұған дейін мұндай талап болмаған, демек су мен жарықтың бар жоқтығы нақтыланбайтын. Тек инженерлік желілерге қосылуға қажетті техникалық шарттарды алуға арналған сауалнама парақтары берілетін. Әрі қазір барлық рәсім электрондық форматқа ауыстырылып отыр, сөйтіп бірыңғай мемлекеттік жылжымайтын мүлік кадастр мен жеке тұлғалар дерекқоры біріктірілген. Сондықтан процесс көпшілік үшін тиімді, өйткені уақыт үнемдеуге мүмкіндік бар, бастысы бәрі ашық болады. Себебі енді әкімдіктер үлестірілетін жерлерде атқарылған жұмыстар мен кезек тізімдер туралы ақпаратты 90 сайын жариялап тұруға тиіс. Жаңа ереже 4 қараша күні күшіне енеді.